ролангарос таде франс және әйгілі версаль сарайындағы жанталас осы алып кешендерде қазақстандық олимпиадашылардың басым бөлігі сынға түспек бұл туралы ұлттық олимпиада комитетінің ресми парақшасында жарияланды қазақстандық спортшылар 25-ші шілдеден бастап олимпиада медалі үшін таласты бастайды біздің құрама сапынан алғаш болып садақ атушылар шибелік байқаспақ аталған спорт түрінен олимпиадалық жарыстар әйгілі мүгедектер үйінде өтеді сондай ақ марафоншылар жарысы осы жерден аяқталып тас жолдағы велоспорттан жекелей осы кешенде бастау алады ал әйгілі стат де франс стадионында жазғы ойындар кезінде спорттың бірнеше түрінен бәсекелер өтеді біздің жанкүйерлерге жеңіл атлетика қызық болар анық олимпиаданың жабылу салтанатта осында жоспарланған париж төріндегі келісті нысанның бірі ролан гаррос теннис кешені олимпиада кезінде мұнда қазақстандық теннисшілер және финалдық кезеңге өткен боксшылар сынға түседі аталған спорты кешендердің барлығы өткен ғасырда салынған дегенмен франция үкіметі әлемдік доданы өткізу үшін версююр марн және порт дела шапель секілді бірнеше кешенді жаңадан салды бұл ареналарда есу спорт Бадминтон мен көркем гимнастика бәсекесі өтеді айта кетелік париж олимпиадасында спорттың 25 түрінен 80 атлетіміз сынға түседі